Астанада 50 мыңнан астам көлік жүргізушісі жол ережелерін бұзып айыппұл төлеуден жалтарып жүр. Бүгін әкімшілік полиция қызметкерлері арнайы рейд жасап, құрыққа түскен жүгенсіз жүргізушілерді жауапқа тартуға бел буды. Заң бұзушылардың қандай жазаға тартылатынын тілшіміз Дариға Ташенова біліп қайтты. 416 миллион теңге. Жол көлік ережесін бұзғандар мемлекет қазынасына осынша сома берешек болып шықты. Алайда көбі өзінің айыбын ұғып айтқызбай төлейтін түрі жоқ. Міне полицейлер ұстаған мына жігітте өз кінәсін мойындар емес. Заң бұзып айыппұл төлемеуге дағдыланғандар қолма-қол берілген хабарламаға қарамастан темір тұлпарын тізгіндей қоймайды. Полиция ақпараты бойынша қазіргі таңда айыппұлды өндіріп алу мөлшері небәрі 59%-ді құрап отыр. Біз сот актілерін орындау департаментіне айыппұлдарды мәжбүрлі түрде өндіріп алу туралы 54 мыңнан астам қаулы жібердік. Бүгін біз ағым жүйесі орнатылған көлікпен осы кісілерді анықтап жатырмыз. Қазір олардың саны 157 мың. Ал арнайы рейд барысында ұсталғандардың көлігінен мемлекеттік нөмірі шешіліп алынады. Заңға шекесінен қарайтындарды тек осындай жолмен ғана жауапқа тартып, шара қолдануға тура келіп жүр. Основной целью проводимых мероприятий является... Бұл шараның басты мақсаты қоғамдағы әкімшілік құқық бұзушылыққа жауапкершілікпен қарауды қалыптастыру. Барлық кішігірім заң бұзушылықтар тіркеуге алынып, айыппұл міндетті түрде төленуі тиіс. Ол үшін жүргізушілерге 30 күн уақыт беріледі. Тек қаражат толық төленгеннен кейін ғана олар мемлекеттік нөмірін қайтарып алады. Қалада көліктің саны көбейгені ме, әлде жүргізушілердің жүгенсіздігі ме? Жыл сайын жол көлік ережесін өрескеліп бұзғандар күн санап артып келеді. Мәселен, ағымдағы жыл басынан бері 145 мың рет тәртіп бұзылып, оларға 1 миллиард теңгеден астам айыппұл салынды. Дариға Ташенова, Аманжол Байғазин, Астана.